Ассаламу алейкум. Эфирде шұғыл шақырым бағдарламасы. Бүгінгі таңға келіп түскен оқыс оқиғалар ретімен таныстыратын мен Нұрлан Сұлтанбек. Шымкентте 1-90-да ВАЗ-2107 және МАЗ автомобильдерінің қатысуымен жол көлік оқиғасы болды. Сағат 18:30-да Қызылсай тұрғын алабының жанындағы Сайрам-Ақсукент тас жолында екі көлік соқтығысып қалды. Жол көлік оқиғасы Мазда жүргізушісінің кінәсінен болған деп болжануда. Куәгерлердің айтуынша, ол шектеулі көріну жағдайында қарсы жолаққа шығып кеткен. Оқыс оқиға орнына дәрігерлер мен полиция жұмыс істеді. Бізге белгілісі, бірнеше адам зардап шеккен. Бірінші желтоқсан күні сағат 23:30 шамасында Ерімбетов көшесінде Toyota Camry 50 автокөлігінің жүргізушісі жылу магистралының қазылған орнына құлап кетті. Жол апаты кезінде көлікте екі ер адам болған. Олардың бірі сол жерде қайтыс болды. Екіншісі ауыр халде жедел жәрдем арқылы ауруханаға жатқызылды. Жол көлік оқиғасы фактісі бойынша тергеу жүргізілуде. Айта кетейік, төтенше жағдай орнында жер жұмыстарын жүргізу туралы ескерту белгісі болған. Кешкі жаңалықтардан біздің тілшілер оқиғаның егжей-тегжейін айтып береді. 30-шы қараша күні түн ортасында Темірлан тас жолы мен Алпысбаев көшесінің қиылысында жол көлік оқиғасы орын алды. Екі көлік соқтығысты. Audi A6 және Gazelle. Куәгерлердің айтуынша, Audi жүргізушісі екінші көшеден шыққан кезде Gazelle жүргізушісіне жол бермеген. Ал Gazelle негізгі жолмен қозғалып келе жатқан. Соққының қатты болғаны соншалықты көлік оқиға орнында 20-30 метрге ұшып барып тоқтады. Audi шетелдік машинасының алдыңғы бөлігі қайта қалыпқа келмейтіндей халге келді. Абырой болғанда адамдар арасында зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнына полиция қызметкерлері келді. Шетелдік көліктің жүргізушісі балалар ойын алаңшасына көлігін тұраққа қоямын деп айыппұл арқалады. Теріскей шағын ауданындағы көпқабатты үйдің тұрғындары Lexus-тың жүргізушісі жергілікті тұрғындардың наразылығын елемей ойын алаңына көлігін қойып кеткен соң полиция қызметкерлерін шақырды. Оқиға орнына полиция қызметкерлері келді. Жақын жерде көліктің иесі болмады. Құқық қорғау органдарының өкілдері шетелдік көліктен мемлекеттік нөмірлерін алып автомобиль жүргізушісіне қатысты акт жасады. Оны айыппұл күтіп тұр. 2020 жылдың 29-шы қарашасы сағат 22:00 шамасында 102-ге Шымкент қаласы Еңбекші ауданы Теріскей мөлтек ауданы 21-ші үй тұрғындарының 102-ге шақырту түсті. Шақыртуға дер кезінде келгенімізді 21-ші үй ауласында балалар ойнайтын алаңға автокөлік Lexus 570 маркалы автокөлік қойып тастап егесі кетіп қалған. Жедел іздестіру шаралары қолданып, автокөліктің егесі табылған жоқ. Сол себепті автокөліктің екі мемлекеттік белгісі шешіліп, тәркіленіп алынды және тиісті заңды шаралар қолданылатын болады. Бүгінгі жаңалықтар легі осы. Егер сіз қандай да бір апатты жағдайдың куәсі болсаңыз, немесе оқыс оқиғаны ұялы телефоныңызға түсіріп алсаңыз, бізбен бөлісіңіз. Сізге қарсы заң бұзылса, құқығыңыз тапталып, зорлық-зомбылық құрбаны болсаңыз, бізбен міндетті түрде байланыссаңыз болады. Төменде көрсетілген байланыс телефондары мен WhatsApp желісі 24 сағат бойы жұмыс жасайды. Осылайша бағдарламаның мобильді репортері болыңыз.